бүгін біз сендермен лули шеңберінде тұрмыз, ал ол шеңберде тұрған себептерін мен айтып тұрамын, сендер сол қимылын жасайсыңдар, түсінікті ма? Ал бастаймыз. Менің досым қайда кеткен? Кешірерсің, көрмедің бе сен оны? Досың қандай еді? Оның ұзын шашы, құлағында сырғасы, үстінде әдемі кофтасы бар еді, және юбкасы. Не таптым? Досым, келші, қолыңды берші, амандасып алайық. Ал балалар, міне шаттық шеңберінде тұрмыз барлығымыз. Бүгін біз 4 топқа бөлінеміз. Ол топтар мына жерде ақ қағаз, қалам, дәптер және ақ қағаз бар. 4 зат бар. Сендерге қайсы ұнайды, сол затты біреуден ғана аламыз да. Мына жерде ақ парақ алған оқушылар 1-ші топқа барады, қаламсап алғандарын қаламсаптың тобына барады, 3-ші топ бізде кітап тобы, 4-ші топ бізде дәптер тобы. Ұнаған заттарын алыңдар. Шуламай сәлем болмағыз. Міне балалар, бүгін біз жезбу әдісі арқылы сендермен ақ қағаз, қалам, дәптер тобына бөлініп алдық. Сендер оқушы қалай отырады? Барлығымыз оқушы сияқты әдемі болып отырамыз. 1-ші топ, сендер не үшін ақ қағазды таңдадыңдар? Не себебі айта қойшы? Мектепке келген кезде біз осы ақ парақ секілді болдық. Сондықтан біз ақ парақты таңдадыңдар. Ал 2-ші бізге қаламды не үшін таңдадыңдар? Аял. Болмаса аяла. Аял не үшін таңдадыңдар қаламды? Біз қаламды таңдадық, ақ параққа жазуды үйреніп, сурет салуды үйрендік. Сурет салуды үйреніңдер, жарайсыңдар. Ал 2-ші маған 3-ші топ сендер кітапты не үшін таңдадыңдар? Қайтадан. Бірге отыр. Немене маңырап біреуін тұр. Ал балалар, сендер кітап тобысында не үшін кітапты таңдадыңдар? Кітап білім шағы, парақтар бетін ашамыз, ұрандап айтып жүреміз. Жарайсыңдар. Ал 4-ші топ дәптерді не үшін таңдадық? Дәптерді таза жазайық, дәптерді таза ұстайық. Жарайсыңдар барлықтары. Бұл заттың барлығы бізге керек па? Керек екен. 1-ші топ бізге жақсы жауап берген үшін 1 алтын беремін. Міне 1 дорба. Ал 3-ші топ жауап берді, дұрыс жауап берді. 4-ші топ да және дұрыс жауап берді. Енді балалар барлығымыз тақтаға қарайықшы. Әуелді кесте әдісі арқылы біз өткен тақырыптар бойынша мен сендерден сұрақ қоямын. Барлығымыз бері қарай. Бұл жерде мен қазір сендерге мынау қандай дыбыс? А дыбысы. Біздің сыныпта А дыбысынан келетін адам есім бар ма? Айсұлтан бар екен. Ал Айсұлтан, сұрақ қояйын, мен саған орнынан тұра қой. Жұмбақ дегеніміз не? Жұмбақ бір зат немесе құбылысының тұспалдап сипатталуы. Жұмбақ жаңа сөздермен айтылады. Мысалы, ойын жері жасырған, бұрымы бар жасырған, бұл не екені әрине сабыз. Ал, дұрыс. Және балалар, жұмбақ білеміз бе біз? Кім жұмбақ жасырады? Кім жұмбақ айта алады? Ал жұмбақ білесіңдер ме? Қол көтерсеңдер, жұмбақ білетін болсаңдар. Онда, ал Мұхамедиян. Өзі кішкентай, бірақ басын шығарып, жапырақ. Таспаға. Дұрыс таптыңдар ма? Ал енді балалар, бүгін біз сендерге, мен қазір сендерге бүгінгі жаңа сабағымызды жұмбақ арқылы ашамыз. Ол жұмбақты қазір мен сендерге
Mine Cumbarımızdan bugünkü sabahımızın taqırı шығады. Ашылып жабылады, үйге табылады. Ал есік дедіңдер. Ол қандай дыбыстан басталып тұр? Е дыбысы. Бұл жерде мына сөзде неше е дыбысы бар екен? Екі дыбысы бар екен. Ал келесі жұмбағым. Bir малға екі бала мінгеседі. Айлап жылдап түспеген күн кешеді. Ол не? Түйе. Қандай дыбыстан басталды? Т дыбысынан. Ал. Ал. Келесі сөз жұмбағым. Адамдардың киімін ұстап тұрар иығын. Бұл не? Ол не екен? Киім ілгіш екен. Дыбысынан басталады екен. Ал енді соңғы тісі қатты, сілекейі тәтті. Тісі қатты, сілекейі тәтті. Кәмпит емес ол. Бір зат үші бар деп тұратын. Гүл. Қонады соған кеп. Ара сөзінде неше дыбыстар? Үшеу. Р дыбысы бар ма? Сөздің қай жерінде кеп тұр? Сөздің ортасында. Соны не бар? Соны не? Келесі. Шуақты жақсы көреді, шырайлы гүлге шырайланып күледі. Не екен ол? Гүл екен. Сонымен балалар, бүгін біздің сабағымыздың тақырыбы қандай екен? Ертегі. Бүгін біз тек ертегілер туралы айтылады екен. Ал енді осы ертегілер еліне саяхатқа шығу үшін мынау тұрған визибордты білеміз ғой, а? Сендер сипырлы сөз айтатын болсаңдар, осы визибордымыз ашылады. Ал сендер сипырлы сөз айта алмайтын болса, бұл визиборд ашылмайды. Біз саяхатқа шыға алмай қаламыз. Сондықтан, қаны бірінші топ қандай сөз айтасыңдар? Енгіз, ой жарайсыңдар. Ал енді екінші топ сендер. Ақтарғым ашылды, ішінен жібек шашылды. Ой жарайсыңдар. Ал үшінші топ. Ертелерде, ешкі жүрлі бүртеді. Қырғауыл жүрлі ұзын екен, құйрық жүрлі ұзын екен. Жарайсыңдар. Ал төртінші топ бізге. Қан? Ормандар үрейші, есегімде қолым, айтыңдаршы балалар, кім ашады есікті? Соғамыз, тартамыз, ашамыз. Ал балалар, міне визибордымыз ашылды. Біз ертегілер еліне не қылады екенбіз? Саяхатқа шығады екенбіз. Ертегі дегеніміздің өзі не екен? Барлығымыз теледидарға қарайықшы. Сол жерде біз ертегі туралы білеміз. Шындыққа айналған
міне ертегілер туралы айтылды, иә. Ертегі бізді батырлыққа, тапқырлыққа, шешендікке, адамгершілікке, мейірімділікке тәрбиелейді екен. Ертегі дегеніміздің өзі қараңдаршы. Ертегі халқымыздың ертеден келе жатқан мәдени мұраларының бірі. Халық өзінің дүниетанудағы, қоғам тіршілігіндегі, үй тұрмысындағы іс әрекетін барлық мұң-мұқтажын, күрес тартысын дейді, талап тілегін шыншыл ертегілерде бейнелеп суреттелген екен. Ал ертегілер барлығымыз ертегіні көп тыңдайсыңдар, иә, әжелерін ертегі үйретеді. Ал осы ертегілердің өзі құрамына қарай мынандай 3 түрге бөлінеді екен. Ол қазір мына теледидарда көрген нәрсеңдер мен және қайталап өтемін. Бірінші хайуанаттар туралы ертегі. Ол негізгі кейіпкерлері аң, құс, жануарлар туралы болады екен. Хайуанаттар туралы ертегіміз. Ал қиял ғажайып ертегілеріміз ер жүрек батыр адамдардың басынан кешкен сан алуан оқиғаларын баяндайды екен. Бұл қандай ертегінің қазір? Қиял ғажайып ертегілер. Ал ең соңғысы бізде шыншыл ертегілер, өмірдегі шындық оқиғаларды баяндайды екен. Сонымен, балалар, енді бүгін негізгі біз ертегі деген тақырыппен түсініп алдыңдар, иә? Ал бүгінгі біз сендермен жыл басына таласқан хайуанаттар деген ертегімен танысады екенбіз. Бұл жерде біздің оқу мақсатымыз мынандай екен: шығарманың мазмұнын дайын жоспар бойынша немесе өз сөзімен мазмұндау, үзіндісін мазмұндау, сахналау дегенді осы бүгінгі сабағымыздың мақсаты осы екен. Ал балалар, енді барлығымыз теледидардан қарай осы жыл басына таласқан хайуанаттар ертегісін көрейік. Бұрын ерте заманда хайуандар жыл ағасы болуға таласыпты. Сонда жылқы тұрып, мен алысты жақын қылам, күшімді болса көрет, сүтімді болса ішет, қылыма шейін арқан, жебесет. Адамға менен пайдалы мал жоқ, жыл ағасы мен боламын, дейді. Түйе, сен адамның жұмысын қылсаң, соло, шөп асайтын тамағың үшін құл болдың. Міне, мен сен көтер алмайтын ауырды көтеріп, неше айлық алыс жерлерге барам. Аш болдым деп арпа, сұлы сұрамаймын. Көде болса көде, жусан болса жусан. Не кез келсе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлде де жолға жүре берем. Жыл басы болу маған лайық, дейді. Сиыр адам егін егсе, мені жегет, сүтімді ішет, құрт май істейді. Жыл басы болу маған лайық, дейді. Қой, мен болмасам, қазақ үйін немен жабар еді? Жүнімді алып, киіз басады, жабағымнан киім тігет, арқан, жебесет, сүтімнен құрт май алады. Шаруаға менен пайдалыларың жоқ, дейді. Сонда ит, мен болмасам, сендердің көбіңді не ұрлап, не қасқыр жеп таусар еді. Мен сендердің баршыларыңның бақташыңмын. Дұшпан көрінсе үріп, абалап, иеме хабар береді. Дейді. Тауық, мен болмасам, адамдар ерте жұмысына бармай, ұйықтап қалар еді. Мен таңертең тұрып, таң атты деп шақырып, хабар айтам. Кеш болса, жатар мезгіл болды деп тағы шақырам, дейді. Тышқан не айтарын білмей тұрады да, бір түрлі қулық ойлап, жиылған көпке бұл таластан еш нәрсе өтпес. Жылды қарап тұралықтан, кім бұрын көрсе, сол жыл басы болсын, дейді. Өзгелері қарап тұрғанда, түйе өзінің бойына сеніп, менен бұрын кім көреді, деп тышқанның сөзін қостап, бәрі
бәрі қарасып тұрады. Біраздан соң тышқан жорғалап түйенің үстіне шығып өркешінің басына мініп отырады. Көп хайуан таласып біз көреміз деп тұрғанда ең биікте отырған тышқанды елемепті. Сонан соң жылды бәрінен бұрын тышқан көріп, хабар беріп, жыл басы болыпты. Түйе бойына сеніп, жылдан құр қалыпты. Ертегісі барлығымыз көріп алдық. Ал енді осы ертегіні дәлелдеу әдісі арқылы бүгін осы ертегіні біз дәлелдейік. Ертегінің түрі қандай? Не туралы түрі? Ертегі. Не туралы? Хайуанаттар туралы. Ал осы ертегіміз қай ертегінің түріне жатады екен? Қай ертегі? Бағана айттым мен сендерге 3 түрлі ертегі 3-ге бөлінеді дедім. Соның ішінде қайсына жатады дедім? Хайуанаттар ертегісіне жатады екен. Ал енді сендерде түйе неліктен жыл басы бола алмай қалды? Мен сіздерге сұрақ қол көтеріп айтайыншы. Асылжан айта ғой. Өйткені ұйықтап қалды. Сондықтан ол жыл басы бола алмай қалды. Жыл басының кім бірінші көрді? Қашқан. Ал Нұрали кім көрді? Тышқан көреді екен. Ал балалар, енді осы ертегіні мына жерде біз қазір таңтамареска әдісі арқылы мына жерде суреттерді осы сахналаймыз. Маған Әтеш Бақкелді болсын. Бақкелді. Әтеш Бақкелді болады. Әтештің сөзін маған Аяру сен оқисың. Тоқта дайындалып тұр. Әтеш. Ал одан кейін маған Тышқан. Алинұр болады. Тышқан, Алинұр болып кел. Тышқанның сөзін Аңсар сен дайындалып отыр, сен оқисың. Рөлге бөліп оқимыз. Сахналаймыз. Үшінші маған түйе. Түйе Мансұр келе ғой. Түйе Мансұр болады. Ал ит бізге. Ит Нұралы келе ғой. Нұралы келеді. Сиыр бізге Ақтолқын болады. Кел Ақтолқын болады. Ал жылқы бізге Бейбіт болсын. Бейбіт болсын. Ал соңғы қой бізге Раяна болсын. Раяна келе ғой. Ал барлықтарын көздеп. Ал барлықтарын кітапқа қараймыз. Бұл жерде бірінші автор мен болсам, жылқы кім болады? Кім оқиды жылқының кітабын? Асылжан сен оқисың. Түйенің сөзін Нұрасыл оқиды. Сиырдың сөзін Аяру сен оқы. Қой маған Нұрали сен оқы. Ит бізге Нұрмұхамед сен бола ғой. Әтеш сен бола ғой. Тышқан. Ал Айсұлтан сен оқи ғой. Ал осымен осы ертегіні сахналаймыз. Бастаймыз ба? Ал барлықтарын қараңдар. Жыл басына таласқан жануарлар. Ерте заманда жануарлар жыл басы болуға таласыпты. Жылқы айтыпты. Мен алысты жақын сүтімді ішімді қылымнан айырған жыл-өсекті ағылған мұның айдалы бал жоқ жыл басы мен боламын сонда түйе айтады. Жыл басы сонда түйе айтады. Түйе Нұрасыл. Мен ауырды көтеріп, неше айшалық алыс жерлерге апарамын. Көде жусан жеймін, не кез келсе соны қорек етемін. Шөлге де шыдап жүре беремін. Жыл басы болу маған лайық. Сиыр айтады.
егінді менен егеді, сүтімді ішеді, құртмай жасайды. Жылбасы болуыма мен лайықтымын. Қой айтады. Мен болмасам қазақ емдеме жылаған еді. Жүнімні алып кез басады, киім тігеді, арқаншы беседі. Сүтімнен құртмай алады. Шаруаға менен байдалы ешкім жоқ. Ит айтады. Мен болмасам сендер қасқыр жеп таусар еді. Дұшпан көрінше үрір аба деме хабар беремін. Мен болсам адамдар жұмысқа бармай ұйықтап қалар еді. Мен таң атты деп шақырып хабар айтамын. Тышқан не айтарын білмей, Тышқан не айтарын білмей тұрды. Қолы ойлап, жиналған көпке былай деді. Тышқан, зере оқы. тышқан не айтарын білмей тұрды. Қолы ойлап жиналған көпке былай деді. Бұл таласынға еш нәрсе оқса қарай. Араласқан еш нәрсе өнбес. Жылға қарап туралы күн бұрын көрсе сол жыл басы болсын. Түйе өзінің бойына сенетін. Менен бұрын күн көреді деп тышқанның сөзін қошлайды. Барлығы жылды қарап тұрады. Тышқан жорғалап түйенің өркешіне мінеді де отыра береді. Сөйтіп тышқан жылдың бәрінен бұрын көріп, жыл басы болыпты. Бойына сенген түйе жылдан құр қалыпты. Сонымен, мына жерде барлық жыл нелер тұрма, аңдар тұрма. Ал осының ішінде сонымен жылға таласқан қайсысы боламай қалды? Түйе. Ал барлығы бетімен болды ма бізде? Бірінші бізде түйе болды. Екінші не көреді? Бізде сиыр көреді екен. Үшінші бізде бас көреді екен. Төртінші қоян көреді екен. Бесінші қояннан кейін ұлу көреді екен. Ұлудан кейін жылан көреді екен. Сонымен 12 жануар жылға таласып бет-бетімен өзгеріп орналасқан. Ал балалар, енді бұның барлығын қоямыз да, ары қарай екінші тапсырмаға өтеміз. Ертегіні түсіндіңдер ма? Ертегі қызық па екен? Қызық екен. Ал енді балалар, бірінші бізде дәл осы ертегіні біз 4 топқа 4 түрлі тапсырма береміз. Бірінші, ертегі кейіпкерлерін жасайды. Олар пластилиннен жасайды. Ертегі кейіпкерлерін немен жасайды екен? Пластилиннен жасайды. Мынау ертегі кейіпкерлері. Ал осыны пластилинмен жасаймыз. Мына сендердің топтарынан. Ал екінші топ бізде 12 жыл атауы хайуанаттардың суретін салады дейді. Мынау балалар балалар қараңдар. Мынау қасық бізде. Қасық. Осы қасықпен 12 хайуанаттың суретін салады екен. Мына 12 хайуанаттың суретін салып бояймыз. Ал үшінші топ бізде дискіні пайдаланып осы 12 мүшені шығарамыз. Суретін дискіні пайдаланасыздар. Осы 12 ертегіні кейіпкерлерін шығарамыз. Ал төртінші топ бізде және ғана қазірғана біз айтып қалдырып, түйе қалып кетті дедік, жыл басы боламай. Осы түйеге осы сендер түйеге хат жазамыз. Түйе өкпелеп қалды. Ал осының өкпесін жазу үшін сендер әдемі хат жазамыз. Ал ескертпе не істейміз бірінші? Клейміз.
Түйгенім бар. Ал сендерді түйеге қашадыңдар сендер. Екеуі ортаға қойды. Пластилинді пайдаланып сендер әдемі қыз пакет сен пасты түртті ма? Пасты түртсек ойаймыз. Тапсырманы біттік па? Ал қай топ бірінші бітті бізден? Кітап тобы. Кітап тобы бұл жерде ненің суретін жазып, біздің арқылы көрнекілік жасадыңдар? Не қандай жануар жасадыңдар? Түйе, шашқанды, әтешті, қойды және жылқыны. Жарайсыңдар, күшті жасапсыңдар. Ал екінші топ бізде қандай топ еді? Дәптер. Сендер суретін салып дедім қасыққа. Сонымен бояңдар дедім, я? Ал барлығымыз көрсетейікші. Ал қаны қолдарымен ұстаңдар. Балалар қараңдаршы, қандай керемет шыққан ба? Заттары? 12 жыл атауын немен қасыққа әдемелер не істепті? Суретін салып боятты. Ал бізде үшінші топта пластилин арқылы жасалындар деген. Бұл жерде сендер не жасадыңдар пластилин арқылы? Жылан жасадыңдар. Барыс жасадыңдар. Және мынау не? Торғай жасады мынау. Маймыл кіреді ме осыған? Жыл мезгіл. Кіреді екен. Ал торайымыз бізге жатады ма? Дұрыс, жарайсыңдар. Ал бізде төртінші топқа мен түйеге хат жазыңдар деген. Барлығын жазыңдар ма? Екі оқушы оқиық. Ал несібелі басташы. Түйе сәлем, жағдайың қалай? Түйе, сен сүт көректі ірі жануарлардың біріне жатасың. Сен шөлді тұзды аймақтарда тіршілік етесің. Сендер шөлге қатты аязға төзімді батып келесіңдер. Сендерге таң қаламын. Қыста бір рет, жазда 2 рет су ішесіңдер. Жарайсың. Ал. Түйеге қатты малдың үстінде. Даусын шығарып оқысай, аяғы. Түйе, сен болып есептелесің. Сен 40 күн шөлге шыдамды жүк артақ көлік жесек, ет жүннің киімге жараған қазақтар сенің жүніңмен түйе жүн шекпендер. Киген ол жүнің әрі жұмсақ сәт киім болған. Ал міне балалар, барлықтарың жақсы тапсырманы орындапсыңдар. Міне бір қапсынерге алтын берейін. Қазір соңында санайын, сөйше қалалтын жинадыңдар. Енді сіздерді бір сәтіне балалар, мен сендерге бір ойын ойнағым келіп жатыр. Мынау не тұны? Түйе. Мынау түйе ма? Және бұл не дейміз бұны? Арқан дейміз. Ал менің қолымда не тұр? Себет. Осы себеттің ішінде не бар ойлайсың? Топ қана бар ма? Тағда не бар бізде? Не бар екен? Кім айтқан? Бақкелді айтқандай не бар екен? Доп бар екен. Біз бұл доп арқылы бірінші ауылдан екінші ауылға мына көпір арқылы барамыз. Бірінші аяғым өзінің Аққағаз ауылына осы көпірмен барып Дәптер ауылына барады. Добым домала, домалада зымыра. Беркетші қолына беріп, сол жаққа келсейші. Ал қолына беру керек еді, аяғы саған. Ал енді Айсұлтан
Nurasıl sen çıktın da? Aydanız. Doğum, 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 doğmala. Doğmala da zuvala. Zımra. Almadan üçüncü ayalak geliyor. Doğum, doğum, doğmala. Doğmala da zuvala. Zımra. O kuş ardı bir ötken diyen sen suğa kulak düştün. Bulmaydı ayalak aket kaytadan. Mağan. Және Nurmuhammed geliyor. Bu köpür navalar. Жан-жағы су. Көш ауылға жолмен көпірмен баруымыз керек. Қаны добын, добын, домала, домала да зымыра. Айсұлтанға бере ғой. Добын, добын, домала, домала да зымыра. Ал Айсұлтан. Барамызда сезімге берейік. Сезім. Ал сезім келе ғой. Добын, добын, домала, домала да зымыра. Ал орнымыз. Бала, ұнады ма ойын сендерге? Ұнады ма? Ал ұнаса, келесі тапсырма, келесі сабақта және ойнадым. Қазір енді соңғы тапсырма сендерге. Мына жыл атауының барлығының аттарын жазамыз. Бұл барлық оқушыға беріледі. Барлық атын білеміз ғой, иә? Иә. Бастаймыз, жазамыз. Бір-біреуден аламыз қалған. Нөлден де екі оқымаңыз. Ния, Жанна, жазамыз аттармен. Атын жазамыз. Атын жазамыз. Әрқайсының өзінің ұсына аттарын жазамыз. Аттарын жазамыз. Жан-жанның атын аттарын жазамыз. Біріншісі шошқа, екіншісі тышқан, үшіншісі сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, маймыл, әтеш. Жарайсың дұрыс, ал әкеле ғой. Және мәс кім болды, балалар? Нұрмұхамед, сен болдың ба? Әкел. Қан оқи қойшы. Біріншісі қорай, екіншісі тышқан, үшіншісі сиыр, төртіншісі арыстан, бесіншісі қоян, алтыншысы ұлу, жетіншісі жылан, сегізінші жылға, тоғызыншы қошқар, оныншы маймыл, он екінші әтеш, он үшінші 13 болды ма сенде? 13 жасадың ба? Аяр бітсем, аяр оқи қойшы. Біріншісі шошқа, екіншісі тышқан, үшіншісі сиыр, төртіншісі жолбарыс, бесіншісі қоян, алтыншысы ұлу, жетіншісі жылан, сегізіншісі жылқы, Дауысың шығармайыншы. Ал балалар, барлығымыз болдық қоя? Бірінші бізге несібелі оқыды, екінші, үшінші кім
ағымы жыл атауына ие болған жануарлардың атын жазыңдар деді. Қазір өздерің оқыдыңдар осы ертегіні. Соның ішінде торай алды ма бірінші бізде? Бірінші не екен бізде? Тышқан. Ал екінші? Сиыр. Одан кейінгі? Марыс. Төртінші? Қоян. Бесінші? ұлу. Алты? жылан. Жеті? жылқы. Сегіз? қой. Тоғыз? маймыл. Маймылдан кейін әтеш келеді. Әтештен кейін ең соңында не екен? Қора екен. Ал осыны еш уақытта ұмытпаймыз. Түсінікті ма балалар? Бүгін балалар сендерге бұл отыра ғой. Бүгінгі сабағымыз сендерге ұнады ма? Ұнаса мына жерде 3 түрлі аң тұр. Бүйтеміз. Бүгінгі қанды жиналып. Қанды барлығымыз тыңдаймыз, бері қараймыз. Бұл жерде кенгуру өзінің балдарын таппай жатыр. Бүгінгі сендерге сабағымыз ұнады дейтін болса, кенгурудың баласын жинаймыз. Ал сабағымыз бүгін онша ұнамады дейтін болсаңдар, түлкіге әкелеміз. Түлкіге береміз. Қаным, келе қойыңдар. Ал балалар, орнымызға жайғасамыз. Таласқан хайуанаттар ертегісін оқып, мазмұнын айтамыз. Үйге. Тапсырма осы. Түсінікті ма? Ал қоңырауға шығуға болады.